Түркістан облыстық мәслихатының барлық деңгейдегі депутаттары облыс орталығында бас қосты. 500-ге жуық халық қалаулыларын Түркістан төрінде тоғыстырған 30 жылдық мерейтой. Қоғаммен билік арасындағы байланысты жүзеге асыратын маңызды мандат иелері өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосып отыр. Президент Қазақстан мәслихаттарының екінші республикалық форумында депутат болу, халықтың үні болу деп, мәслихатты мемлекеттік биліктің маңызды тармағына балады. Елдің сенімін, сайлаушылардың үкіл үмітін арқалаған Түркістан облысының күллі депутаты рухани астанада бас қосты. Салтанатты шара әділетті Қазақстанды құруда мәслихаттардың рөлі, тарих, бүгін және болашақ атты ғылыми-практикалық конференциямен бастау алды. Оған қоғам қайраткерлері, парламент сенаты мен мәжілісінің депутаттары, мәслихаттың бұрынғы төрағалары, ардагерлер, Түркістан облысының депутаттары қатысты. Маңызды жиында аймақ басшысы депутаттарды және көпшілікті Қазақстан мәслихаттарының 30 жылдығымен құттықтады. Облыстағы халық таңдаған қалаулы азаматтардың 70% кәсіпкерлер екенін айтқан Дархан Амангелдіұлы өңірдің әлеуетін арттырып, экономикасын ілгерілетуде депутаттардың алар орны ерекше екеніне тоқталды. Алаш арысы Ахмет Байтұрсынұлының ұлт жұмысы үлкен жұмыс, үлкен жұмысқа көп жұмыскер керек деген қанатты сөз бар. Бұл ретте Түркістан облысындағы облыстық және жергілікті мәслихаттардың қоғамдағы рөлі жоғары. Сіздер өңірдің дамуына үлес қосып, мемлекет келесіздер. Өздеріңізге белгілі, президентіміз өзінің жарлығын жариялап, елімізде маңызды саяси реформалар жасалынды. 2023 жылы 19 наурызда өткен парламент мәжілісі мен мәслихаттар депутаттарының кезектен тыс сайлауы өтті. Сіздер осы саяси додада сайлаушылар сеніміне ие болдыңыздар. Мемлекет басшымыз мәслихаттар мен жергілікті атқарушы органдарға елмен түрлі қоғамдық ұйымдармен диалог орнатып, халықтың мұң мұқтажын бірлесе шешуді тапсырған болатын. Бұл сізбен біздің ортақ міндетіміз. Ал биылғы жолдауында экономиканы әртараптандыру жөнінде тапсырма беріп отыр. Өңірде инвестиция тарту, өндіріс орындарын ашуға басымдық берілуде. Жалпы өңірде жергілікті мәслихаттарда 300-ден астам депутаттарымыз бар. Олардың арасында ауыл шаруашылығы, білім, денсаулық және өзге салалардың өкілдері болса, ал басым бөлігі кәсіпкерлер екен. Бізде депутат облыс және район қала мәслихат депутаттарының 70% кәсіпкерлер екен. Осы ретте инвестиция тартуға, халықты кәсіпкерлікке баулуға депутаттарымыз да өз үлестерін қосуы қажет. Өздеріңізге мәлім, қазан айында Түркістан қаласында өткен халықаралық инвестициялық форумда 300 миллиард теңгенің құрайтын 35 меморандумға қол жеткіздік. Облыста өндірістік парктер жобасы қолға алынып, жаңа кәсіпорындар мен зауыттар ашылуда. Бұл жерде 150-ге жуық өндірістік ғимарат салынып, 100-ден астам инвестициялық жоба іске қосылады. Нәтижесінде 5000-нен астам жұмыс орны ашылады. Биылғы 10 айда жалпы өңірлік өнім көлемі алдын ала есеп бойынша 4 триллион теңгеге жетіп отыр. Негізгі макроэкономикалық көрсеткіштің барлығы бізде 10 өсім беріп отыр. Өнеркәсіп өнім көлемі 8,8% артып, 960 миллиард теңгеге жетті. Оның ішінде қайта өңдеу үлкен басымдық берілуде. Ауыл шаруашылығы мен инвестиция тарту бойынша өңіріміз көз басшылар қатарында. Осы жетістікке жету жолында ынтымақтаса еңбек еткендеріңіз үшін ризашылығымды білдіремін. Конференцияның ашылуында жоғарғы палата сенат төрағасының ыстық сәлемі мен мәжіліс төрағасы Қошановтың құттықтау хаты оқылды. Яссауи атындағы білім ордасында өткен конференцияны ректор облыстық мәслихаттың депутаты Жанар Темірбекова жүргізіп отырды. Парламент сенатының төрағасы Мәулен Әшімбаевтың арнайы құттықтау хатын оқып беруге рұқсат етіңіздер. Құрметті Түркістан облыстық мәслихатының депутаттары, қадірлі конференцияға қатысушылар, сіздерді егеменді елде жергілікті өкілді органдар мәслихаттардың құрылғанына 30 жыл толуымен шын жүректен құттықтаймын. Осыдан 30 жыл бұрын тәуелсіз Қазақстанда алғаш рет мәслихаттардың сайлауы өтіп, аталған институттың негізі қаланды. Осы уақыт ішінде бұл құрылым еліміздің дамуында айрықша рөл атқаратын маңызды саяси орган ретінде қалыптасты. Қазіргі таңда Қазақстанда түрлі деңгейде 220-тан астам мәслихат жұмыс істеп келеді. Солардың қатарында Түркістан облыстық мәслихатының орны ерекше.
киелі Түркістан облысының құрылғанына аз ғана уақыт өтсе де өңір қарқынды дамып, елеулі өзгерістер орын алуда. Бүгінде көне шаһар жаңа кейіпке бой көтеріп, күллі түркі әлемінің рухани астанасына айналып отыр. Осы игілікті істер мен мемлекет басшысының саяси реформаларын аймақта жүйелі әрі нәтижелі орындауға сіздер белсенді үлес қосып келесіздер. Сондықтан сіздерді елдік мүддені көздейтін еселі еңбектеріңіз қашанда жоғары бағаға ие. Мерейлі датамен құттықтай отырып, баршаңызға зор денсаулық, отбасыларыңызға бақ береке және жұмыстарыңызға толайым табыс тілеймін. Алдағы уақытта Түркістан облыстық мәслихатының жеңістері мен жетістіктері еселене берсін. Елдігіміздің еңсесі, тәуелсіздігіміз баянды болып, қасиетті Түркістан жасай берсін. Ізгі ниетпен Мәулен Әшімбаев. Республикасы парламенті төрағасы атынан құттықтау сөзін жеткізем. Құрметті Түркістан облыстық мәслихат депутаттары, сіздерді Қазақстан мәслихатының құрылғанына 30 жыл толуы мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Осы жылдары мәслихаттар халық пен билік арасын талдап, саяси және әлеуметтік шешімдер қабылдайтын қоғам өміріндегі негізгі құрылымға айналды. Депутаттық корпус жергілікті халықпен етене араласып, көпті толғандырған өзекті мәселелерді, өңірге қажетті маңызды міндеттерді көтеріп, олардың оң шешім табуына ұдайы атсалысып келеді. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен жүргізілген саяси реформалардың нәтижесінде қазіргі таңда мәслихат депутаттарының құзыреті барынша кеңейді. Жергілікті өзін өзі басқару жүйесінің негізгі институты ретінде ықпалы артты. Бұған Түркістан облыстық мәслихатының қолға алған жобалары мен халық қалаулыларының қарқынды қызметі айқын дәлел. Бұл жұмыстар алдағы уақытта да жалғасын табатынына сендім. Мерейлі белестерін тағы да құттықтай отырып, баршаңызға зор денсаулық, ұзақ ғұмыр, отбасыларыңызға амандық және ел игілігі жолында жұмыстарыңызға толағай табыс тілеймін. Құрметпен Қазақстан парламенті мәжілісінің төрағасы Ерлан Қошанов. Мәслихаттың жұмысы ол жергілікті мәселелерді шешуге, халықтың мұқтажына құлақ асып, түйткілді мәселелерді түйіннен табуға себепкер болу. Сондықтан сіздердің ел игілігі үшін атқарып жатқан жұмыстарыңызды өте жауапты деп білеміз. Мәслихат депутаты болу мансап емес. Ол жан мен жүрек қалауы, елінің көркейіп, гүлденуін қалаған азамат осы бір жолды таңдап, ел үшін аянбай қызмет ететіні анық. 1994 жылдың 7 наурызында елімізде тұңғыш рет жергілікті өкілді органдар, мәслихаттарға депутаттар сайлау өтті. Халық атынан сөйлеп, билік пен бұқараның арасындағы елші болатын депутаттарды сайлау науқаны бұрынғы оңтүстік Қазақстан облысында да жүрді. Дауыс беруге облыстан 977389 азаматтар келсе, саяси салмағы жоғары, маңызды күнде өз депутатын таңдауға 80% халық белсенділік танытты. 1994 жылдың 29 наурызында 1-ші шақырылымдағы Түркістан облыстық мәслихаты депутаттар жиналысының алғашқы сессиясы өтті. Жұртшылық көкейкесті мәселемен жергілікті жерінің ахуалын түзеу жаңа бетбұрыс болатынына үміт артып, мәслихатқа сенім білдірді. Шарада Нұралы Әбіш мәслихаттардың қазіргі жай-күйі мен атқарған жұмыстарына тоқталып, әріптестерін мерекемен құттықтады. Осыдан 30 жыл бұрын тәуелсіз Қазақстанымызды азаматтық қоғамның іргетасы саналатын мәслихаттар институты құрылды. Ел тәуелсіздігін алғаннан кейін қоғамды демократияландыру, билік пен халық арасындағы байланысты нығайту мақсатында 1994 жылы елімізде мәслихаттар сайлауы өткен болатын. Сайлаудың қорытындысы бойынша облыста 47 адам депутат болып сайланып, алғашқы сессия 1994 жылы 29 наурызда өтті және мәслихат хатшысы болып Бөлтай Қуанышбек Көлбайұлы сайланды. Міне сол тарихи оқиғалардан бері 30 жыл өтті. 30 жыл тарих үшін қас қағым сәт болғанымен бүкіл республика үшін маңызды кезең. Бүгінде жаңадан сайланған 8-ші шақырымдағы мәслихат депутаттарының жұмысқа кіріскеніне 1,5 жыл болды. Әрине, мәслихаттың әрбір жаңа шақырылымның алдына заман талабына қарай жаңа міндеттер қойылады. Осы тұрғыда 8-ші шақырым депутаттарына үлкен жауапкершілік жүктеліп отыр. Өйткені конституциялық реформадан кейінгі
аралас сайлау жүйесімен сайланған қалаларына үлкен мүмкіндіктер берілуде. Оның айғағы Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың жергілікті деңгейдегі мәслихаттардың өкілеттігін кеңейту бастамасы болып отыр. Осы тұрғыда депутаттармен бірге біршама жұмыстарды атқардық. Соның ішінде облыстық әлеуметтік экономикалық дамуына уран өндіруден төленетін төлемдерді өндіріске жасаған инвестиция көлемінің 2%-ға төлеуді ұсындық. Қазіргі таңда тиісті жұмыстар жүргізілуде. Сонымен қатар халықпен байланысты одан әрі нығайту мақсатында депутаттардың аудан қалаларда есеп берулерін өткіздік. Пилоттық жоба ретінде әкімдердің тікелей сайлау өтетін аудан қалаларды белгіледік. Шешімге сәйкес Мақтарал, Шардара, Бәйдібек және Созақ аудандарының әкімдері сайлау өтті. Облыс әкімі Дархан Амангелдінің басшылығымен облысқа инвестиция тарту, өндіріс орындарын ашу, бизнесті дамыту бағытындағы жұмыстарға да депутаттар белсене араласуда. Халық аманатын арқалаған және оны өз мезгілінде жоғары жауапкершілікпен атқарған мәслихат институтының дамуына орасан үлес қосқан бұрынғы мәслихат хатшыларына, бұрынғы және қазіргі депутаттарға, ел ағаларына, қонақтарға зор алғысымды білдіргім келеді. Белгілі ғалым, Ұлттық ғылым академиясының президенті, кезінде халықаралық Қазақ-Түрік университетін басқарған білім министрі болған Мұрат Жұрынов өткен тарихқа шегініш жасап, естеліктерді еске алды. Мәслихаттардың құрамының депутаттары өзінің профессионалдық жағдайынан ол парламенттің депутаттарынан жоғары болмаса төмен болмайды. Өйткені олар әрбір мекеменің басшысы болды. Құрылыстың басшысы, шаруашылықтың басшылары, университеттің басшылары осы облыс мәслихаттарының депутаттары болды. Өйткені ол штатта емес, штаттан тыс өздерінің қызметтерімен істе жүріп, халықтың арасында жүріп, сол халықтың ең түбегейлі мақсаттарын содан туған сұрақтарды шешетін. Альбер Камюдің мынандай сөздері маған өте ұнайды. Бұл жерде бірінші кезекте жергілікті басшылық өздері өз мәселесін толық шешуі керек. Жоғары билік олардың шешіміне сыйлау керек, араласуы керек. Сонда ғана әділ шешім болады. Әділдік өз төменнен жоғарыға қарай орнайды. Жоғарыдан төменге қарай әділдік түспейді. Нобель сыйлығының лауреаты Францияның ұлы жазушысы Альбер Камюдің зиялы қауымға сіздермен біздерге арнаған мынандай сөздері бар. Зиялы қауымның бұқара халық алдында екі негізгі міндеті бар дейді. Бірі шындыққа жүгіну және әділдікке ұмтылу. Екіншісі жалғандықтан бас тарту және зорлыққа қарсы тұру. Міне осы сөздер біздің күнделікті жұмысымызда, жадымызда болу керек. Сіздерге үлкен творчестволық табыстар тілеймін. Жұрттың депутаттар туралы көзқарасы қандай? Жасыратын несі бар? Іс жүзінде бұқараның мәслихат депутаттары туралы пікірі екі ұшты. Көбінесе шікірейіп, костюм киіп, галстук таққан атқа мінерлер ретінде қабылданады. Олар өз мүдделерін халықтың мүдделерінен гөрі көбірек қорғайды. Бизнес үшін барады деген қоғамдық да пікір бар. Өкінішке орай, депутаттар ел арасында тек сайлау кезінде пайда болады, содан кейін ізім қайым жоқ дейді. Бұрын халық қалаусы деген ауызекіде бақта жиі қайталанушы еді, қазір ондай жаппай айтпайды. Әрбір тұрғын өз үлкен және табысты Қазақстанның бір бөлігі ретінде сезінуі үшін туған өлкемізді қолдап, қорғап, отаншылдық танытуымыз керек. Осы жолда біз бір ауызды және бір мақсатты болайық. Мәслихаттардың мерейтойлық 30 жылдық құтты болсын. Мемлекетіміздің даму процестеріне әрбір шақырылымдағы депутаттардың жаңағы үлесі өзгеше. Өйткені бір кездерде болған, баған айтып жатыр ғой, жаңағы облыстық бюджеттің қаншалықты өскенін. Бір кездерде болған, бір 5 миллион, 10 миллион ғана сұрап жүрген жағдайларымыз болған. Аллаға шүкір, қазір миллиардтаған ақша бөлініп, қандай үлкен әлеуметтік жаңағы саладағы ғимараттар салынып, халықтың игілігіне тапсырылып жатыр. Әрінде қазіргі уақытта
мынау біздердің кезіміздегі мәслихаттың, қазіргі мәслихаттың әрине арылмашылығы үлкен, үлкендігі оның ауқымдығы жұмыстарының, мынау облыстың даму процестерінің жүріп атқаны жалпы дегенде өзіміздің кезіміздегі менің әріптестерім бірге жүрген әріптестеріміздің азаматтық қасиеттерін айтатын болсам, әрине патриоттық сезімі жаңа айтып отырған әрбір депутаттың өзінің мынау кәсіби шеберлігі ол үлкен үлес қосты. Өйткені әр саланың өзінің білгір азаматтары келіп, облыстың дамуына қалай берсе ұсыныстар айтылып, республиканың да мәселелеріне қатысқан жағдайларымыз болған. Әріптестерімді құттықтап, жалпы елдегі жасап жатқан қызметтеріне рахмет айтып, оған үлкен жетістік табыс тілеймін. Депутат деген кім? Бұл көпшіліктің көкейін кернеген сұрақ. Кеудесіне мандат таққандар халықтың ұсынысын билікке айна-қатесіз жеткізуі тиіс. Тілді де, жерді де сақтауға үлес қосатын қозғаушы күш туралы қоғам қайраткері батыл пікір айтты. Өзіне күн сайын, апта сайын, ай сайын есеп беріп, елеулі еңбегімен, биік парасатымен еліне елеулі болған, халқына қалаулы болған депутаттар. Сіздерді мерейлі мерекелеріңізбен құттықтаймын. Тарихқа көз жүгіртсек, 90-шы жылдың басында 90-91 партия облыстық кеңестің идеологиясын, 94-95-те облыс әкімінің идеологиясын басқарып, мен Түркістанға көп деген жаңағы сөз алған Түркиядан келген керемет азаматтарды, жалпы шетелден келген азаматтарды көп алып келедімін. Сонда Түркістанға жеткенше мигалкамен келеміз, келген кезде қай жерге қонақ үйге түсірерімізді, қай жерден шай берерімізді іздегенде біраз қиналатын едік. Бүкіл тәуелсіздік алғаннан бер қарай, бүкіл елдің тілеуі, халықтың тілеуі, Түркістан керемет жер ғой, Түркістан рухани астанамыз ғой, осы бір тілесе деп әрбір адам армандады. Армандар орындалады екен. Қазір Түркістанға келсек, кереметтей қуанып, әрбір көшесіне, әрбір ғимаратына, жаңа облыстың әкімі, облыстық мәслихаттың қатысшысы, осында осы жердің қазығын қаққан Мұрат ағамыз мақтана айтқан кезде тек қана қуаныш керіледі. Осы жақсылықтардың, осы игіліктің бәрінде әр қайсыңыздың еңбегіңіз бар. Сол кезде қызмет еткен депутаттар, сол кездегі әкімдер, әркім Түркістанымыз түлесе деді, біздің облысымыз қазір тек қана мақтанып айтуға тұратындай облыс, сол құтты болсын. Кезінде орыс тілі керемет деген мақаланы Москвада отырып орталық комитеттің бірінші хатшысына, қосшысына шейін республикалық газеттерге бас мақала жазатын. Мен іздедім осы жер судың атына байланысты, қазақ тілінің қолданысына байланысты, облыстың әкімінің, облыстың мәслихаттың хатшысының, облыстың идеология жөніндегі орынбасарының мақалаларын іздедім. Мен кезінде Терещенкоға көмекші болып барғанда оңтүстік Қазақстанның бүкіл бетіне мақала жазатын. Әй, қазақтар, тәуелсіздігіңді алдың, балаңды қазақша балабақшаға бер, қазақша мектепке бер, мен қазақ мектебін ашып жатырмын деп мен жазам, Терещенконың атынан жазатын. Сөйтіп жұрттың бәрі марқұм Сергей Александрович Шымкенттіктер жақсы көріп кеткен. Осындай мақала керек. Жер судың аттары туралы. Өтінемін депутаттар, халық пен биліктің арасындағы алтын көпірімізді бәрін айттыңдар. Болыңдар көпір. Анау аты өзгертілген жердің аттарын қазіргі жастардың құлағына сіңіріңіздер. Ақсақалдар кеңесі бар, аналар кеңесі бар, жастар қазір не көп? Ұйым көп, азаматтық қоғам көп. Сол қоғамның кәдімгі жасырын әңгіме емес қой, қаулысы бар сессияны. Соны жастар білсін. Тәуелсіздік алғалы бері барлық депутаттар өз ауданында, өз ауылында, көше, мектеп бәрі істелінген жұмысты мен сөйлесем 2 сағат сөйлеймін, оны ешкім тартып алмайды. Түркістанның түлегенін, керемет жұмысын мен айтсам, тоқтамай бір күн айтам. Ризамын Аллаға. Бірақ жігіттер, бірақ базынам бар. Құдай қазақты жаратты, керемет жер берді, керемет келісті тіл берді. Тілімізді үйге де, жүрегімізге де, ұжымымызға да кірейік. Барғаннан кейін ұжымдарыңды қараңдаршы.
мен жатқан қонақ үйдердің бәрінің қағазы орысша. Құдайым-ау, сондық қазақ тілі бар ғой. Өз тілімізге оралайық. Бар болайық, нар болайық. 30 жылдық мерейтойға арналған жиында әр саланың біліктілері Түркістан облысының құрметті азаматы атанды. Сонымен бірге облыстық және аудандық қалалық мәслихат депутаттарына Қазақстан Республикасы министрліктерінің, Сенаттың, Қазақстан мәслихаттары республикалық қоғамдық бірлестігінің марапаттары тапсырылды. Түркістан облысының құрметті азаматы атағы Тұрғынбеков Әуелхан Елтайұлына беріледі. Еңбек ардагері. Алагедов Жаңабай Қолдабайұлы, Түркістан облыстық мәслихатының депутаты. Сонымен қатар, Қазақстан Республикасы Өнеркәсіп және құрылыс министрлігінің 3-ші дәрежелі еңбек даңқы төсбелгісі табысталады. Азимов Хабибулла Азимович марапатталды. Еңбек ардагері. Әліпбек Балжанбайқызы, Түркістан облысының әділет департаменті басшысының орынбасары. Жармабеков Тастайбек, Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитетінің ардагері. Ибрагимов Мұрат Жұмашұлы, оңтүстік жарттранзит жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры. Иманқұлов Әбдез Рахманұлы, Аманат партиясы Шымкент қаласы, Қаратау ауданы филиалы төрағасының бірінші орынбасары. Азанбай Ағабек марапатталады. Еңбек ардагері. Рысбек Әбдірахман, ауыл шаруашылық саласының ардагері. Сағындықов Зихынбай Уәлиханұлы, жеке кәсіпкер. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы парламенті сенаты төрағасының құрмет грамотасы табысталады. Сәбденов Мұрат Рахымұлы, еңбек ардагері. Марапаттарыңыз құтты болсын. Салимов Алмас Алтайұлы, Түркістан облысы мәслихатының депутаты. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы өнеркәсіп және құрылыс министрінің құрмет грамотасы табысталады. Сұлтанов Рахматұлы, еңбек ардагері. Сыдық Досымбек Әлмағамбетұлы, оңтүстік батыс мал және өсімдік шаруашылығы ғылыми зерттеу институты жауапкершілігі шектеулі серіктестігі аға ғылыми қызметкері. Әрмен қарай марапатымыз жалғаса да Қазақстан Республикасы министрліктерінің ведомстволық наградалары табысталады. Қазақстан Республикасы туризм және спорт министрлігінің туризм саласының үздігі төсбелгісімен Рахиев Уәлихан Рысбекұлы марапатталады.
Түркістан облысы мәслихатының депутаты. Қазақстан Республикасы энергетика министрінің наградалары беріледі. Мұнай газ саласының еңбек сіңірген қызметкері төсбелгісімен Қаршауын Талғат Рахматуллаұлы марапатталады. Түркістан облысы мәслихатының депутаты. Құрмет грамоталардан салады Ахметов Қайрат Төрегелдіұлына, Арыс қалалық мәслихатының төрағасы. Қазақстан Республикасы экология және табиғи ресурстар министрінің құрмет грамотасы табысталады. Табай Байып Жанбота Жұмарбекұлына, Түркістан қалалық мәслихатының депутаты. Өнеркәсіп және құрылыс министрінің наградалары табысталады. Еңбек ардагері медалімен Жандуреева Қалима марапатталады. Түркістан облысы мәслихатының депутаты. Марапаттарыңыз құтты болсын, сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Үшінші дәрежелі еңбек даңқы төсбелгісі Байғараев Бегімбет Бейімбетұлы, Түркістан облысы мәслихатының депутаты. Құрымбек Асан Ақылбекұлы, Ордабасы аудандық мәслихатының депутаты. Үкібаев Сейдулла Жәрдинаұлы, Төлеби аудандық мәслихатының депутаты. Энергия үнемдеу саласына қосқан үлесі үшін төсбелгісімен Жабанов Бауыржан Жақсынұлы марапатталады. Кентау қалалық мәслихатының депутаты. Құрмет грамотасымен Аширов Тұржан Сапабекұлы, Түркістан облысы мәслихатының депутаты. Тұрысбеков Мағауия Сексенбайұлы, Түркістан облысы мәслихатының депутаты. Алмұратов Төрегелді Оразылыұлы, Түркістан облысы мәслихатының депутаты. Нышанов Қанат Түрбекұлы, Түркістан облысы мәслихатының депутаты. Айдос Сүндетәлі Қалмұхамедұлы, Шардара аудандық мәслихатының депутаты. Асау Әділхан Жолдасұлы, Шетсай аудандық мәслихатының депутаты. Бердалиев Тұрсынбай Мұхтарұлы, Мақтара аудандық мәслихатының депутаты. Нұрланов Базарбай Нұрланұлы, Созақ аудандық мәслихатының депутаты. Қазақстан мәслихатының депутаттарының 30 жылдық мерекесіне баршасын осы әріптесімізді құттықтаймын. Және де осы мерекеге орай мына бүгінгі алып жатқан марапатымыз, бұл енді облыстың құрметті азаматы. Енді әрине енді өз басым мынау 6-шы, 7-шы, 8-ші сазықта осы облыс мәслихат депутатымыз, және де 7-8 сапта осы әлеуметтік комиссиясының төрағасы болып, осы облысымызға еңбегімізді сол етенесі халықтың жанайғанын жеткізіп, билікпен халықтың сұранысын сол билікке жеткіздіріп, соны халықтың ауылдағы, елдегі, сол аудандағы сайлаушыларымыздың сенімін ақтауға барымыз атсалысып жатырмыз. Еңбегімді бағалап, Түркістан облысының құрметті азаматына беріп атқанын рахметімді айтамыз. Және де енді мен өзім ойлаймын, осы еңбегімді бағалап, мен сол оңтүстіктен солтүстікке қоныс аударудардың көшін басқарып жүрмін. Неге десеңіз, әзіргі таңда бір солтүстік облыстарға 10 мыңға жуық семьялар көшіп жайғасты. 9 жылдың ішінде үлкен осы солтүстікке барып, үлкен жетістікке жетіп жатқан азаматтарымыз баршылық. Мен айтарым, мынау Қазақстан барлығы бәрімізге бірдей ғой қазақ. Мынау оңтүстіктен солтүстікке көшіп барып, үлкен жетістікке жетуіне тілектеспін. Мерейтойға байланысты Қазақстан Республикасы Сенатының мынау құрмет грамотасы келген екен. Оны кейін мынау облыстық құрметті азаматтың атағына ие болып отырмыз. Бұның бәрі осы біздің еңбектің арқасы деп ойлаймын. Енді көптеген
қызметті атқардық. Соңғы кезде әлінде мәслихат депутатымын осы күнге дейін. Көптеген қоғамдық жұмыстардың арқасында, мүмкін мына менің ойлап отырмын, меценаттық жұмысым көбірек болған екен, соны елеп осы мені осында құрметті дәрежеге жеткізіп отыр қойды. Берілген атақтардың бәрі бізге аванс ретінде есептейміз. Келешекте, Құда қаласа, бар күшкерімізді аямай, осы қоғамдық жұмысқа араласып, халықтың әлеуметтік жағдайын көтеруге депутат ретінде, мына құрметті азамат ретінде белсене қатысамыз деп ойлаймын. Қазақстан мәслихаттарының 30 жылдық мерейтойы, сондықтан мен өзім атынан, халықтың атынан бүгінгі 30 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Ол кісілерге үлкен шығармашылық табыс тілеймін, денсаулық тілеймін. Әрине, мәслихат депутаттары тек өздері депутат болып қана қоймай, халықтың мұң мұқтажын шешуге араласып жүргенін өзіміз көзімізбен көріп жүрміз. Мәслихат депутаттарына бүгінгі мерекесімен құттықтай отырып, алдағы уақытта да шығармашылық табыстар тілейміз. 1994 жылы осы бүгін 30 жылдық мерекесін тойлап жатқан біздің мәслихаттың депутаты болып сайландым. Менің осы еңбек жолымда, менің осы қарапайым еңбегін де ескеріп, Түркістан облысының құрметті азаматын беріп отқанына үлкен алғысымды айтамын. Мен сол жылдары 5-ші, 6-ші сайлаулардың 3 дүркін депутаты болдым. Біздің мына мәслихаттың 30 жылдық торғалы тойымен құттықтаймын. Барлық уақытта тоғырлы туымыз биік болып, көктен желбірей болсын. Салтанатты шара Қожа Ахмет Яссауи атындағы халықаралық университеттің ауласында жалғасты. Жиынға қатысқан мәртебелі меймандар мен ел ағалары, депутаттар Қазақстан мәслихаттарына 30 жыл аллеясына шынар ағашының көшеттерін отырғызды. Шараға жиналған қонақтардың бас қосуы мейрамханада түйінделді. Ең көп осы мәслихат депутаттарының саны осы бізде, ең көп сайлаушыларымыз қуанып айтқандай 1,180,000 жуық сайлаушыларымыз бар, сондықтан да сіздермен бізге өте жоғары деп айтуға болады. Біздің Түркістан облысының депутаттары ең белсенді депутат деп айтамын мен әріптестермен кездескенде. Біздің Түркістан облысының депутаттарына ешқандай депутаттар жетпейді. Себебі белсенді әрбір қоғамда қозғалып жатқанда атсалысып, соның басын жүріп, басқасында көптеген мен өзімнің ұсыныстарымды сауалдар алып отырамын. Оның бәрін біз 100% қолдаймыз деймін, себебі сіздердің беріп отырған сауалдарыңыз, ұсыныстарыңызға тек халыққа шығып отырған бөлініштер, солардың көкейінде жүрген мәселелер. Түркістан облысының әл ауқатын халқымыздың жерімізді көгертіп, еліміздің табысын арттыра беруге бірге атсалысайық. Арайлым Әпсағат, Бағланбай Көбекқызы, Ақжол Рахманқұлов, Дулат Ергешбай, Түркістан Ньюс.